Ақтөбе облысының бүтіндей бір ауданында малдар жаппай бруцеллез ауруына шалдығып жатыр. Қазірдің өзінде Ойыл ауданының екі бірдей ауылына карантин жарияланды. Алайда күндері бір малға қарап отырған тұрғындар күн көрісімізден еріксіз айырылдық деп зар жылап отыр. Жылайтындайы бар, өйткені бір үйден бір күнде 13 ірі қараға дейін алып кеткен көрінеді. Жалғыз бұзау қалды. Басқасын бәрі 13 бастар шықты да алып кетті бәрін. Жасы 80-ден асқан Сәндіғали қарт бос қалған қорасына қарап жана ауырады. Өйткені мал дәрігерлері байлап отырған 13 бас ірі қара малын бүрсілез деп алып кеткен. Тіпті сүтін сауып ішіп отырған сиырынан кесел тауып бұзауынан айырды дейді. Енді қорасындағы жалғыз төлді амалсыз дүкеннен сүт алып асырап отырмын дейді. Бұз малдан алмайтын еді қазір. Ой, жаңағы алған айтады, боғазында мен суазында да несінде де қарамаймын, осылай алды да бәрі бүрсілез болды да кетті. 13 басым бар еді. Ал енді малсыз қалдым, отырым. Тұрғындар жергілікті билік қара халықтың малына қырғидай тиіп жатыр дейді. Малдың бәрінен жаппай ауру шығуы мүмкін емес екенін айтады. Онсыз да күндер малға қарап отырған ауылдықтарда одан өзге табыс жоқ деп отыр. Ал қара халықты еңіретіп алып кетіп жатқан ауру малдың еті қала базарларында сатылып, бәрібір халықтың сол етті тұтынып жатқаны алаңдатады дейді. Бірақ сол малдың етін Ақтөбеге тапсырады. Сол бәрібір халық жеп жатыр. Ауру малға төленетін өтемақының аздығы да тұрғындардың наразылығын тудырған. Дерт шықты деп алып кеткен бірнеше малдың ақшасына бір ірі қара мал да келмейді дейді. Ал аудан басшысы болса, сарыпқа шалдыққан малдың бәріне бірдей өтемақы төленбейтінін айтып отыр. Сөздерінше, биылғы жылғы ауру малдарға берілетін өтемақы үшін ауданға тек 10 миллион теңге бөлініпті. Малдың бәріне бірдей өтемақы төленбейді. Мал егер де лабораторияға тапсырылған кезде, жаңағы ауру деген малдың өзі қолдануға жарамды болып шықса, ол кезде иесіне ол қайтарылады. Ары қарай иесі қолдана ма, сата ма, оны енді өзінің құқығы бар. Ал егер де жаңағы қолдануға жарамсыз болып шыққан кезде ғана, сол малдың мүйізді ірі қараның мысалы орташа бағасы 160 мың теңге болып белгіленсе, соның 30% мемлекеттен қаражат қайтарылады. Қазір Ойыл ауданына қарасты Қаратал мен Кемер ауылдарында карантин жарияланды. Екі ауылдан барлығы 100-ге жуық ірі қарадан ауру анықталған. Мамандар бруцеллезге шалдыққан ұсақ малдың санын әзірге нақты айта алмай отыр. Ал қорасындағы бар малынан айырылған жұрт енді немен күн көрерін, кімнен көмек сұрарларын білмейді. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.